саяси, экономикалық, рухани. Бұл біздің елді үздіктер сапына бастайтын үштік транзит. Ал енді осы міндеттердің тиісті деңгейде орындалуы тек қана құзырлы органдардың құзыретіндегі шаруа емес. Атаулы реформалар тұтас халық болып қарекет жасауды қажет етеді. Елбасының азаматтарды еліміздегі өзгерістер үдерісіне ат салысуға шақыруы соның айқын дәлелі. Осы ретте отан сүйгіштік қасиеттің қадыры білінеді, ал оның бойға сіңірген ошағы отбасы. Елбасы отбасы мен жастар институтын қолдау мемлекеттік саясаттың басым бағытына айналуы тиіс екенін айтты. 2019 жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынды. Сондай-ақ ауылдық жерлердің әлеуметтік ортасын жаңғыртуға бағытталған ауыл ел бесігі жобасын іске қосуды тапсырды. Мектеп туризмін дамытып, сарбаз аталатын балалар мен жасөспірімдер бірлестігін құру керек деді. Мұндай ұйымдардың ауадай қажет екенін саясаттың қазанында қайнап жүрген ірі бірлестіктер де қолдап отыр. Жолдаудағы міндеттерді талқылауға арналған бүгінгі іс-шаралар жайында Ақбөпе Бәкір баяндайды. Бүгін халықтың тағдырына немқұрайлы қарамайтын қоғам белсенділері еліміздің түкпір-түкпірінде жиналып, елбасы айтып шешу жолын анықтап берген құжат бойынша істелетін шаралардың тетіктерін пысықтады. Президент осы жолғы жолдауында да қоғамда соңғы кезде көтеріліп жүрген өзекті әлеуметтік мәселелерді кеңінен қамтыды. Оларды шешудің нақты шараларын да ұсынды. Солардың негізгілері халықтың әл-ауқатын арттыру мен тұрмыс жағдайын көтеру. Астанада демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпыұлттық коалициясының кезекті отырысы өтіп, елдегі саяси күштер бірігіп, жұмыс істеу туралы үндеу қабылдады. Мысалы, ең төменгі жалақыны 1,5 есеге көбейту, бұл енді миллиондаған қазақстандықтардың тұрмыс деңгейін ары қарай жақсартуға оң әсерін тигізетін шара екенін түсінікті. Сонымен қатар енді медицина саласына, денсаулық сақтау саласына және білім беру саласына да бөлінетін қаражаттардың көбейетін болады. Бұл шаралардың барлығы сондай жүйелі шаралар болып, енді Қазақстандағы әлеуметтік жағдайды ары қарай енді дамытуға, ары қарай дұрыстауға, бір жаңа деңгейге көтеруге өзінің әсерін тигізетіні сөзсіз. Тағы бір үлкен мәселе баспананың қолжетімділігін қамтамасыз ету, тұрғын үй және коммуналдық шаруашылықтағы қордаланған мәселелерді шешу, тарифтерді шектеу, облыстың ішіндегі жолдарды жөндеу. Ал халықты сапалы да қымбат емес тауарлармен қамтамасыз ету үшін шағын және орта бизнесті дамыту керектігі туралы елбасы үнемі айтады. Өзімізден шығарылса, өндірістер жұмыс алады, салығын төлейді, жұмыс орны пайда болады. Бүгінде елде 8 салада шикізаттық емес өнім өндіретін 2000-ға жуық кәсіпорын, тамақ, киім-кешек, жиһаз, дәрі-дәрмек, құрылыс материалдары мен машина жасаумен айналысады. Бірақ олардың 55% ғана толық қуатында жұмыс істеп жатқан көрінеді. Біріншіден, шикізат алуға қаржы жеткіліксіз болса, екіншіден тұтынушылар мен мемлекет тарапынан тапсырыстар керек. Енді өндіріске 600 миллиард теңге қаржы бөлінетін болды. Ол 600 миллиард бәріне жаппай бөлінбейді, тек қана халықта тұтынатын негізгі товар шығаратын мекемелерге беріледі. Оны үкімет бағдарлап отырады. Біз де дайынбыз олардың тізімін беруге. Олар ол компаниялардың басшылығымен бірге отырып, мойнына жүктеп өзінің міндеттеме алады. Яғни үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан жаңағыдай жеңілдік көрсетіледі, нақты қаражат бөлінеді, нақты заказдар бөлінеді. Ал олардың негізгі міндеті жауап беріп, сол керекті тұтынатын товарды, сапалы товарды нақты бағасымен теңгемен халыққа жеткізетін болады. Мамандардың айтуынша, елімізге импортталатын азық-түліктің 60% ешқандай тексеруден өтпейді екен, ал бұл сіз бен біздің, әсіресе балаларымыздың денсаулығына төнген қауіп. Халықтың қауіпсіздігі мәселесінен артық не болуы мүмкін? Сондай-ақ, жауапты қызметтердегі басшылардың бір жылдағы 220 жұмыс күнінің 100 күндейі жиналыс жиындармен өтетіні анықталды. Сонда олар тікелей міндеттерімен қашан айналысады деген сұрақ туындайды. Біз көбірек сол технологияларды, әсіресе ақпараттық технологияларды пайдалануымыз керек. Ол деген интернет, ол деген Skype, ол деген басқа да мына байланыс түрлері. Кейбір кезде email сияқты, кейбір кезде мына мессенджер бізге адамдарды жекпе-жек былай бетпе-бет шақыруға да қажет жоқ сияқты. Тиісті тапсырмалар, тиісті бастамалар керек болса, оған қажетті әдістемелер бар. Қазір кезде дұрыстап жеткізуге және де бақылауға да. Сондықтан бұл жерде елбасымыздың тапсырмасын екі қолмен қолдаймын. Біз
Казыр көбірек уақыт мына жиналыстарға емес, ана түрлі формалды қағаздарға емес, көбірек назар біз нақты іске, нақты міндетке айналдыруымыз керек. Қоғамның дамуына жастар да белсенді атсалысулары тиіс. Олар тек шаралар өткізіп қоймай, нақты жұмысқа кірісу керек дейді жастар қозғалыстарының белсенділері. Нақты жоспар бар, бюджет белгіленген, ал нәтиже болу үшін билік басындағылар жоғарыдан нұсқау беріп қарап отырмай, барлығымыз бейшеше бірге іске кірісуіміз керек деп санайды жастар. Сондықтан қазіргі біздің жұмысымыз келесі жылын болсын биылдан бастап жастармен бірігіп осы қойылған мақсаттарға қалай жетеміз, олардың жұмысы қандай болады. Және де жастар саясаты ол тек қана тағы да айтып кетейін, андай кішігірім семинар, форум немесе бір шараларды өткізу емес, жастарды өздерінің жүйелі проблемалары болсын, өздерінің алдында тұрған жүйелі сұрақтарын қалай шешетініне қалай біздер тартамыз, сол үлкен сұрақ қазіргі таңда. Бұл жерде енді көп ойланатын еш нәрсе жоқ, алып жақсы жоспар жасап жұмыс атқаруға бәріміз дайынбыз. Еліміздің кәсіподақтары да сырттан қарап тұрмақ емес. Ең төменгі жалақы 1,5 есе артса, 1,300,000 азаматтың өмір сүру деңгейі көтеріледі дейді еңбеккерлердің құқығын қорғау, мүддесін ескеру мәселелерімен айналысатындар. Ең төмен жалақыда алатын біздің азаматтарға ерекше үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Сонымен бірге олардың салығы да 10 есе азайды. 1% болады. Бірақ 20% төлейтін салық азаматтармен бірге әлеуметтік қорғау, денсаулық сақтау бүкіл жүйеге қатысып отырады. Міне осындай үлкен қолдау жасалды. Ал Қазақстан халқы ассамблеясы әр ауылда отбасылық жатақханалар салып, оған мұғалім, учаскелік полицей, дәрігер мен агроном сынды сұранысқа ие мамандарды орналастыруды ұсынады. Осылайша елбасының жаңа жолдауында айқындалған міндеттердің тең жартысын орындауға болады дейді. Бүгінгі айтылған тағы ұсыныстың біреуі ауылдық аймақтарда, ауылдық өңірлерде сол жаққа мықты білікті мамандар тарту үшін оларға баспана мәселесін шешу керек. Шешпесеңіз бармайды. Ал бару үшін мысалы баған айтып отыр ғой, ауылды аймақтардағы мұғалімдердің, ұстаздардың ажалақсы қаладағыларға қарағанда кішкене көбірек екен. Ал оған қоса жаңағы тұрғын үй мәселесі шешілсе, яғни қызметтік пәтерлер болатын болса, енді ауылға сондай қызметкерлер барады деген ойдамын, сенім. Бүгін ассамблея өкілдері жолдауға қатысты үндеу жариялады. Сондай ақ олар полицияны реформалау ісіне де атсалыспақ. Осы басымдықтарды жүзеге асыру Қазақстанды өмір сүру деңгейі жағынан әлемдегі ең дамыған мемлекеттердің қатарына қосуға жұмыс істемек. Жастар да президенттің бастамаларын қолдайды. Мысалы, келесі жылы аймақтарда жастар үйлері ашылуы мүмкін. Бұл мәселе бүгін Еуразия ұлттық университетінде өткен жастар форумында талқыланды. Жиынға 14 жоғары оқу орнының студенттері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері және жастар ұйымдарының басшылары қатысты. Сондай-ақ жастар жылына жоспар жасалды. Ең алдымен осы форумның мақсаты ол кешегі елбасының жолдауын жастарға түсінікті тілмен жеткізу. Ең алдымен сондықтан да екіншісі, енді әр жолдауда елбасы әрқашанда жастарға аса назар аударады. Бірақ осы жолдау ерекше болды деп есептейміз. Неге десеңіздер, 2019 жыл жастар жылы деп аталады. Сондықтан да жастарымызға енді шын айтқан үлкен жүйелі түрде қолдау жобалар іске асырады деп есептейміз. Жас келсе іске дейді атам қазақ. Аға буын бастап, іні буын қостап, бірлесіп татулықта іске асырылған қандай да бастама сәтті болары анық. Ақбөбе Бәкір, 7 күн.